дәл осындай позитивте, дәл осындай көтерінгі көңілде эфирімізді бастаймыз. Қадыр мен көрермен, кеш жарық, білесіздер ма, тойда тост айтамын деп, керісінше айқайлап, ән айтып кететіндерді онша ұната бермейтіндер. Бар ғой? Бар әрине. Иә, ал анау айналайын өшірші музыкаңды барып, ұбытыға дайындал. Деп айтатындарға, мен музыкамен жақсы жаттайым деп ақталатындар. Қайырлы кеш! Арнамызда ең музыкалық караоке шоу. Неха бар? Иә, және бір сағат бойы сіздермен бірге болатын, майлы тамақты ұнатпайтын және жемейтін Нұржан Аташ. Иә, ал керісінше дене бітіміне майлы тамақты талап ететін Айна Досмұхамбетқызы. Иә, ал біздің эфирді әсем әнмен бүгін әрлейтін әрине Ақжол тобы. Иә, естеріңізде болса, не хабар бағдарламасы кез келген адамнан жұлдыз жасай алады. Иә, шын мәнісінде де. Жұлдыз болам дейтіндер өте көп. Мысалға, бізде 200-ден астам қатысушы келіп, өз бағын сынайды. 200-ден астам қатысушының арасында тек 17-сі және бір көрермен көзайымы ширек финалға өтеді. Ал ширек финалдан бағы жанған 6-ауы жартылай финалда жүздеседі, ал финалда 2-еу бақ сынасып, солардың ең мықтысы, ең үздігі жеңімпаз атанады. Ал сол жеңімпазға бізде арнайы сыйлық бар, бұл әрине хит-тиви арнасымен келісім шарт. Иә, ал егер бұл жеңіске өзіңізді лайықтымын деп танысаңыз, міндетті түрде келіңіз, бағыңыз сынаңыз, кастингке қатысыңыз. Иә, ал кастинг әр жұма сайын Бөгенбай Батыр 156А, яғни біздің арна орналасқан мекенжайда өтеді, сағат кешкі 4 пен 6 аралығында. Алайда кастингке қатысу үшін әрине бірінші анкета толтыру керек, ал анкетаны біздің сайттан таба аласыздар hittv.kz. Иә, қадірменді көрермен, және де біз теледидардың ар жағында отырған біздің сүйікті көрермендерімізді ұмытпаймыз. Әдеттегідей киноға екі шақырту билетін ойнатамыз. Айна, менің ойымша осы күнге дейін біздің ойнатып жүрген ойындарымыз өте жеңіл болған секілді. Дұрыс айтасың, сондықтан жеңімпазды анықтау да қиын болды. Тым көп жауап, мысалы дұрыс жауап келеді. Сондықтан біз бүгін бұны күрделендірейік деп шештік. Иә, күрделендіреміз деп шештік. Сондықтан да біз былай жасайық. Қадірменді көрермендер, өздеріңіздің ең сүйікті әндеріңізді міндетті түрде ұялы тұтқаларыңызды алып, видео түсіресіздер, сөйтесіздерді видеоның астына біздің нехабар хэштегін жазасыздар. Ең күшті, ең ұтымды шыққан, ең әдемі әнді біз таңдаймыз және де жеңімпазға екі шақыру билетін береміз фильмге. Иә, Нұржан әбден дұрыс айтады, міне хэштег деген мынандай нәрсе, алдында торғымыз бар осындай. Әрине, әндеріңде жүктер беріңіздер, ал біз бағдарламаны бастаймыз. Алайда бастамас бұрын, бүгінгі бағдарламаның жеңімпазын анықтайтын қонақты мен қазір студияға шақырғым келіп отыр. Бұл продюсер, дизайнер. Аха, және де мен қосып кеткім келеді, биші, тайквандодан қара белбеудің иесі, және де мен үшін рекордсмен кісі. Қандай рекорд орнатты? Сенесің бе, 13 жасында өзінің еңбек ақысымен пәтер сатып алған кісі. Вау, ендіше оны өзінен білейік. Біздің студияда бүгін Жадо ханым. Жадо ханым! Төрлетіңіз, Жадо. Қош келдіңіз. Кеш жарық. Көңіл күйіңіз қалай, Жадо? Керемет. Сіздер шақырғандарымыз өте керемет болды. Мен ойлап отырған бүгін кеште не жасайым деп. Енді жақсы болды. Әзірлер алқасы болып отырам енді. Ал енді мен бірден сұрақ қойым келіп отыр, бағанаға әрине пәтерге байланысты. Бұл қалай болған жағдай? Жұмыс істедік, мен енді би үйірмен болды, жадыра жайына бишілерім болды, 700 бишілерім болды. Соның арқасында енді сол әкешімен бір пәтер сыйға тарттым. Шынмайсы, мен өте аңтан болдым естіген кезде. Мен өзімше қуанып жүргім, 25 жасында өз еңбегіммен пәтер сатып алдым, бетінің қасында ештеңе болмай қалды. Енді біз 9 жасымыздан бастап бейіретсек, 13 жасымызда пәтер. Бірақ мен ойымша жасқа байланысты емес. Біріншіден енді аналарымызға бір жақсылық жасауға бұл өмірде, дүниеге келгеннен кейін. Иә, ал Нұржан енді 13 жасында қалай алуға болатыны ойлана тұрсын, ал біз сізге негізгі шақырған мақсатымызды айтып кетейік. Көріп отырсыздар, алдыңызда 3 қатысушымыз бар бүгінгі. Енді өз басы мен әншімін деп ойлайтын адамдар, керемет ән айтам деп ойлайтын адамдар.
Оны енді бағдарлам барысында көре жатармыз. Ал сіз әрине бүгін солардың арасынан жеңімпазды таңдайтын боласыз. Тамаша. Олай болса, мен онда сол үш қатысушының қасына барайын. Я? Yeah. Ал сіздер әңгімелесе беріңіздер. Жарайды. Ақжол таба. Жадо ханым. Я. Танысайық. Я, танысайық, дұрыс айтасың. Мен бірінші әрине қасымда отырған жігіттен бастағым келіп отыр. А есімі Бекжан. Әрине. Қалған мен айтпай қояйын, қалған өзің айта сал. Өзім таныстырып өтейін. Әрине. Мен осы Алматы қаласындағы Қазақ ұлттық консерваториясының екінші курс студенті Бекжан Төлегенов. Біздің байқау туралы қайдан білдің? Қалай келдің? Бұл байқау туралы мен әдеттегідей осы арнаны көріп отырып, күнделікті сонда белгіленген анкетаны толтырып, осында келдік. Анкетаның сұрақтары қиын болған жоқ па? Жоқ, өте. Өте оңай. Жеңіл болды, иә? Ал енді бүгін кім саған жанкүйер болып отыр экранның ары жағында? Бүгінгі жанкүйерлерім менің достарым, менің ата-аналарым, ата-ана, туған-туыстарым бәрі. Керемет, рахмет саған көп-көп. Бекжан, ал енді екінші бүгінгі сұлу аруымызды таныстыра кетейік. Есімі Майра. Майра, сіз қай жерденсіз? Саламатсыздар ма, мен туған жерім Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласы, бірақ мен Алматының тұрғынымын. Жасым 26-да. Негізі білімім жоғарғы техникалық білімді бітірген. Яғни музыкалық біліміңіз жоқ? Музыкалық білімім жоқ, бірақ мен ән айтқанды жақсы көремін. Көп болды ма ән айтып жүргеніңізге? Ән айтып жүргеніме, иә, кішкентай кезім мен айтатын. Жиі барасыз ба караокеге? Караокеге жиі барамын деп айта алмаймын. Бірақ барғанда қандай әндерді таңдайсыз, қандай әндерді ұнатасыз? Негізі әндерді ағылшын тілінде болсын, қазақ тілінде болсын айта беремін. Кез келген әнді орындай бер. Ал мүмкін бір аспапты ойнау білетін шығарсыз? Кішкене ғана домбыраны жаңағы баянды үйренгенім бар, бірақ қазір енді қолым шығып қалды. Бірақ ән айтқан одан да ұнайды дейсіз ғой, оған қарағанда. Иә, түсінікті, бұл Майра есімді қатысушымыз болды. Ал енді соңғы отырған біз Мақсатқа кезек берейік. Мақсат, өзің таныстырып өтсең. Қайырлы кеш, менің есімім Мақсат. Мен осы Алматы қаласындағы номер 7-ші қалалық клиникалық ауруханасында дәрігер болып қызмет етемін. Вау. Яғни бұл бағдарламаны мен әдеттегідей осы үйге жұмыстан шаршап келген кезде теледидарды қосқан едім. Сіздердің бағдарламаларыңыз болып жатыр екен. Ол жердегі барлық бағдарламаның осы сіздер қойған талаптарын, шарттарын мұқият орындадым. Әрине осы жерде кастингтен өттім. Енді бүгін мінекей өздеріңіз көріп отырғандай, мынау араларыңызда конкурсант атанып қатысып отырмын. Енді бұл өте қызықты жоба деп санаймын. Алда менің негіз бүгінгі жанкүйерлерім, ол жалпы осы өзімнің әріптестерім. Бүкіл менің ауруханда жатқан пациенттерім дейсің. Әрине, олар да бар. Сонымен қоса менің ата-аналарым, ата-анам, және де осы университетте оқыған достарым, құрбыларым, құрдастарым, және жалпы Қазақстан деп білемін. Сен осы бос уақыт кезде тойда асаба болып жұмыс істемейсің бе? Енді асаба болып көрмеген, бірақ достарымның арасында мен ылғи да осындай басқарып жүремін. Тамада боласың. Тамада боламын, барлығы Макс, давай дейді. Сон кейін орта ашамда зажигать етем. Жарайсың. Керемет, яшынмен. Бірақ дәрігер екенімде кішкене күмәнданып отыр. Менің дәрігер достарым бар. Олар түнгі 11:30-нан ерте үйге келмейді. Ал сен біздің бағдарламаны көретін болсаң, яғни қай дәрігершіні айтпақшы? Мен дәрігер ұйымдастыру бөлімінің дәрігерімін. Ұйымдастыру бөлімінің дәрігері. Міне, керемет, бүгін өте қызықты қатысушылар жиналды. Сондықтан сайысымыз да бүгінгі өте қызықты өтеді деген үміттемін. Шыны керек. Yeah. Сөйтіп енді бірінші сайысқа жол берейік, бірінші сайысты бастап кетейік. Әдеттегідей бірінші сайыс Дедімаяу деп аталады. Дедімаяу сайысында біздің үш қатысушымыз өздерінің үйден дайындап келген әндерін орындайды, ал жұлдызды қонағымыз оған үш балдық жүйемен өзінің бағасын беретін болады. Бірақ? Бірақ. Бір қатаң тәртіп бар, Жадо ханым. Бір қойылған балды екінші қатысушыға қоя алмайсыз. Мысалға, ең мықтысына 3-ті берсеңіз, екіншісіне 1-ді мөлшерлемесіне береміз, иә? Түсінікті. Сөйтіп болса, ендеше біз бастайық. Иә, бастайық. Біз әдеттегідей Бекжаннан бастаймыз. Бекжан, сәттілік.
Білім алып жүрген ару шетелдегі Қылығым балма әлде шекермеді Зуылдаған ұшақпен жаныңа ай шіркін ай жетермеді Қайтейін қасыңа бірақ бар алмаймын Бәрі бір тіл білмеймін таба алмаймын Сағынышқа ән мен әзіл қосып әйтеуір мен амалдаймын Телефон кейде-кейде Байланыстан тыс бір жерде Жаным жылқы сонда сенде Оралсаңшы туған елге Арман қуып басқа елге сапар шектің Аңсаймын алаңдаймын алыс кеттің Ұмытсаң ана тілің аялым мақтанар анеметтің Әзіл бар сағыныш бар бәрі де бойда Өтіп жүр дайындалы беріп тойға Әр нәрсені сылтау етіп сәулем шетелдетте қалып қойма Қалып қойма Қадірменді көрермен, Бекжанның ән айтқаны балқығаны соншалық, жарнамаға қалай кетіп қалғанымыз байқамай қалдық. Соған қарағанда Жадо ханым. Мен білегім келбеді, дайындалып бара жатыр едім. Көре алмай қалған шығарсыздар менің. Осы халыққа көрсеткілеріңіз келмей кетті ғой мен бейімді, иә, солай көрінеді. Шын мәнісінде Жадо ханым, иә. Қадірменді көрермендер, алда қатысушыларымыз әлі қаншама өлең айтады. Сондықтан да билеп үлгереміз деп ойлаймын. Давайте. Иә. Көрейік. Енді Бекжан әнді қалай айтты? Жақсы, жаман емес. Соны айтып жатырмын ғой, білегім келіп кетті. Соның Бекжанмен бірге дуэт айтсам ба деп қалдым. Енді басқаларды көрейік. Мен маған қызығы Майрушаның әні. Майрушаның әні қызық болды ма? Иә, егер Майрушаның әні қызық болып тұрса, онда Майруша қазір бізге орыс тілінде Fashion Girl деген әнді айтады. Дұрыс қой? Майруша, сәттілік! Затмит сто свечей Твоя грация Ориентир страстей Острей бритвы взгляд Яснее, чем кристалл И все говорят Ты тверже, чем металл Твои вкус ночи Fashion girl Огонь и грация Твои глаза магнит И акварели Твой силуэт манит и обжигает небо С экрана ТВ Транслируют сны Модели любви Красоте 500 КПД И все мужчины, знай, стоят в режиме стендбай Всему вопреки, сверкай и люби Цветы за окном, своих огромных назло Твои вкус ночи Fashion girl, огонь и грация Твои глаза магнит и акварели Твой силуэт магнит и обжигает небо С экрана ТВ Транслируют сны Модели любви Жадо ханым
қасыңызда отырып. Біз бірге мұқты дуэт болады екен, біз би дуэті, да? Мен біраз бір үйрен алдым. Айтпаңыз, керемет біледі екен сөзіңіз, ту. Оған себепші оған Майраға рахмет айтқым келіп отыр. Майра, қалай болды? Майраша жақсы болды, бірақ кішкене бір қобалжып тұрған сезінді. Бұлай ойымша дауысы әлде де мүмкіндігі керемет болушы еді. Енді келесі жолы көре жатармыз. Бұлай жаман емес, жақсы. Жаман емес, жақсы. Жақсы. Енді Енді жалғыз қыз болғаннан кейін қайтейін енді, қайтейін. Қазақтың қызы ғой енді. Керемет. Бағаны біз үш орындаушыны тыңдағаннан кейін қоятын боламыз. Сондықтан бізде алда тағы да дәрігеріміз бар. Мақсат есімді. Мақсат. Сәттілік, Мақсат. Сезіміңді қалайша жасымдайым, арманым менің асылайым. Шуағың болып шашылайым, жарық жатқан жолдызым. Күндерім, түндерім, айларым менің өтеді бір сен аңсаумен. Жылдарым, жырларым, жайдарлым менің күтеді бір сен аңсаумен. Қайдасың асылым, қайдасың тасырым, қайдасың ғашығым, қайдасың сен. Қайдасың асылым, қайдасың жансырым, қайдасың ғашығым, қайдасың сен. Аспаныңда қыраның болсам ғайын, үзілген үмітті жалғайын. Жанымда болшы сен әрдайым, әнім арман жолдызым. Күндерім, түндерім, айрайлым менің өтеді бір сен аңсаумен. Жырларым, жырларым, жайдарлым менің күтеді бір сен аңсаумен. Қайдасың ғашығым, қайдасың тасырым, қайдасың ғашығым, қайдасың сен. Қайдасың асылым, қайдасың жансырым, қайдасың ғашығым, қайдасың сен. Қасылым, қайдасың жансырым, қайдасың ғашығым, қайдасың сен. Қайдасың асылым, қайдасың жансырым, қайдасың ғашығым, қайдасың сен. Браво, керемет, жарайсың, Мақсат. Ал, қалай айтты? Тамаша. Осы Мақсатқа жақсы баға қоятын шығар, маған да ертең дәрігерге бару керек еді. Кішкене. Бірақ мен білемін, енді әзіл-қазылар болғандықтан да біз ешкімге жеңілдік жасамауымыз керек, бәріне бір деңгейде қарауымыз керек. Сондықтан да енді былай қарағанда ақылдасатын шығармыз. Ақылдаса отырып бәріміз. Енді бұл жерде 98% сіздің ақылыңызға жүгінейін деп тұрмыз. Ойбай, қиын болып тұрған сияқты. Бағаны айта берейін ба? Бағаны айтайық, иә. 3-2-1 бөлейік осыны. Көмектесіп маған. Қиынырақ болып отыр. Мен әзілер қазылар болғаннан мен әнші болғым келіп кетті. Сол келесі жолы сіздерге келіп қатысатын шығармын. Мүмкіндігіңіз бар, Жалда ханым, міндетті түрде келіңіз. Қуана-қуана қарсы аламыз. Рахмет. Енді мен айтайын, енді бір санды мен енді ойлаймын, Майруша қыз болған менде ренжімер бір санды Майрушаға, өткені кішкене енді өзін көрсете алмады. Бірақ сосын мүмкін мен өзім қазақ ұлттық нағышта болғандықтан да мен қазақ әндерді өте қатты сүйсініп тыңдаймын да. Ал енді Бекжан мырзамызға екі қояйық. Екі. Ренжімеңіз енді. Ал енді жаңа Макс деп жатыр ғой, Макске үш қоямыз енді. Жарайсың, Мақсат, құтты болсын. Керемет, иә. Негізі Мақсат жұмыссыз қалмайды, иә? Әрине. Дәрігер болмаса әйтеуір әнші болып кетеді. Рахмет. Ал мен басқа нәрсені айтқым келіп тұр. Адамдарға көбінесе бір нәрсе айтып бастасаң, қойшы маған оны жамандамашы дейді. Одан кейін тұра тұр, тұра тұр, соңы қызық болады дегенде тыңдап қалады. Бізде де дәл солай болады, себебі бізде өсек таймыз. Өсек таймыз.
Иә. Өсектің басын жаудау ханым енді өзіңізден бастаған жөн көрдік. Ойбай, не өсек айтамыз деп па? Негізі біз... Кімді өсектейміз? Сізді өсектейміз. Мені ма? Ойбай. Себебі біз бір өте қызық видео тауып алдық. Эксклюзивті видео деп айтайықшы. Өте эксклюзивті. Еш жерде шықпаған. Қарайықшы барлығымыз. Ойбай, көрейік. Көрейік. Бұл кім? Бұл мен. Бұл 2000 жылда түсірген менім жеке концертім Дворец Республикада. Қалай тауып алдыңыз, мен өзім таңғалып отырмын. Біздің ұжым жақсы жұмыс істейді. Өте жақсы жұмыс істейді екен. Иә, бірде мені жоғалтып алсаңыз, бір кісіні іздеп жүрсеңіз, бізге айтсаңыз болды. Болды. Иә, тауып береміз барлығын. Жадо ханым, жалпы бұл кезде нешедесіз? Қандай концерт? Би-билеу өнерін қайдан үйрендіңіз? Енді мен кішкентай кезімнен билеп жүрдім. Өзім эстрадалық цирк колледжінде оқыдым. Оны бітірген соң осы 2000 жылы менің жеке концертім болды Дворец Республикада. Ол кезде 18-демін. 18-демін. Испан би қойдым, қайтыр іспесі ме? Испан, иә. Отты би деген, енді осы бимен мен көп мемлекеттерге бар гран-при, біздің қазағымыздың туын паш етіп, гран-при жүлделерін алып келген кездерім болды. Машинанда ұттық, қаражатты да ұттық, соң арқасында қазір жадуы отырмызға шын керек. Керемет, иә, керемет негізі. Ал енді келесі жаңалыққа келетін болсақ, кешеден бері біраз қыздардың жалпы жүрегі дүрсілдеп тамағы батпай жатқан сияқты негізі. Жай ма, ас қазандар ауырып жүрмей не қыздардың? Жоқ, ас қазандар ауырып жүрген жоқ. Естіген жоқсың ба? Нені? Келесі өзекті айтып берейін. Яғни продюсер, өз басына енді өзін әншімін деп санайтын. Жалпы оның бәрін қойшы. Әйтеуір ең сұлу әрі бойдақ жігіт Тәуекел Муслим кешеден бері Инстаграмға Дина Тосыпулатовамен түскен суреттерін әйтеуір пытырлатып жүктеп жатыр екен. Кен қарайықшы? Міні қарай ғой. Қолынан ұстап келе жатыр, көрдің ба? Бұл негізі актрисаны танымай қалған адамдар бұл Тәуекелдің қалыңдығы ма деп ойлап жатыр. Және көрілмағандық соншалықты бұл жай ғана бір байдың қызы ғой деп айтып жатыр. Көрдің бе? Жадо ханым, сіз не ойлайсыз? Мен ойымша бақытты болсын, кім болса да, бірақ бір айтқым келіп отырғаны қазақтың қызы болғанына ризамын. Қалған бәрі ол. Қойыңыздаршы осы өсекті айтып. Мынау жалпы Инстаграм деген нәрсе бір интригаға айналып кеткен секілді. Сол бар, ол бар. Бір интригалардың бірі деп ойламайсыз ба? Ол да мүмкін, ол да мүмкін. Енді мен ойымша, енді мен өзім Инстаграмға анау-мынауды сала бермейді екен, сіздер өте соңдай абайлау керек сіздерден. Әрине, абайлау керек, иә. Ал сіз осы өсек айтқанды жек көретін сияқтысыз, иә? Мен өсек айтпаймын, мен жұмыс істеймін. Осылай, сол ғой жаңа айтып жатсыздар ғой, тайквондо анау-мынау деп жаңа би бар, продюсерлік дегендей, сондықтан да бізге өсек айтуға уақыт жоқ та. Сіздерге келіп осы андасында өсек айтып тұрмасам, мен түсінгенім өсек айтуға болады екен деп. Иә, бұл негізі жалғыз өсек айтуға болатын ресми бағдарлама десек болады. Жалпы, мен... Жадо ханым, және тағы да мынандай бір мәселем сұрағым келіп отыр. Осы уақытқа дейін жаңа айтып жатсыз ғой, мен өсек айтқаннан гөрі үнемі жұмыс жасаумен айналысамын деп. Шын мәнісінде енді қазіргі жұмысыңыз бұл дизайнерлік жұмыс, иә? Тігіп жатсыз, тігіп жатсыз, тігіп жатсыз, қайда кетіп отыр? Сізді де тігіп жібереміз керек болса. Сізді тігіп жіберейінші осы деп. Енді біздің жаңағы Ресейдің патшаларына, посол, басқа мемлекеттерге де жаңағы енді естіп жатқан шығарсыз, Азияда бар, мың бала жау жүрек деген фильмдердің бәрін, көбінесе көйлектердің бәрін біз тіккенбіз. Тағы да енді ол тігуден басқа тағы да біз кино түсіреміз. Алла бұйырса осы жылы әлеуметтік Кәусар фильмін көресіздер. Сонда да киімдерін біз тіккенбіз өзіміз. Сондықтан да біз енді қолымыздан келгенше бәрін жасауға тырысамыз. Тек бала туа алмаймыз, қалған бәрін істейміз. Неге? Тамаша, жарайды. Жадо ханым, мына мәселені сұрағым келіп отыр. Жаңа сөзіңізді айтып кеттіңіз ғой, киноларға, фильмдерге қатысып жатырмыз, қатысып жатырмыз деп. Енді мен бір нәрсені білемін, мына Жаужүрек мың бала фильмі түсірілген кезде, қателеспесем 3000 шақты киім тігіп бердіңіз, иә? Иә. Көбінесе жаңағы кинолардың жаңағы мың бала Жаужүрек 3000, содан кейін Азияда да ашылуы 3000.
көбінесе біздің тігетініміз сол 3000, мен айтамын кейбірде 5000 неге дана бермейсіздер, немесе 1500, 3000-нан түспейміз, көтерілмейміз ғой осы. Білмеймін, мүмкін жақсы шығар. Бүгінде 3 деген балды қойып атырмыз ғой жаңағы, мүліктерді түсіріп-түсіріп. Иә, түсінікті. Ал Нұржан айтпақшы, сен қызға гүл сыйласаң, ал сосын екеулерің ұрсып қалсаңдар, сен оны сотқа беруші ме едің? Жоқ әрине. Бермейсің бе? Жоқ, не деп бересің, гүл сыйлаған үшін. Ал егер ол қыз басқа біреу болып шықсашы, білмеймін, сенімен өтірік танысып. Жаңағындай ғаламтор желісі арқылы басқа біреудің суреттерін жүктеп, соның атымен танысып па? Сонда да сотқа бермес едім. Ал мен ол сұрақты саған неге қойғанын жарнамадан кейін айтып берейін. Жарайды. Бізде жарнама. Иә, мен бағана Нұржаннан қызық сұрақ сұраған болатынмын. Яғни, егер Нұржан танысқан қыз өтірік жалған қыз болып шықса, яғни жалған суретін қойып сенімен танысса, сотқа беруші ме едің деп. Оны не үшін сұрадым? Жалпы өте қызық бір оқиғаны оқыдым. Жақында алматылық бір жігіт ВКонтакте парақшасында бір қызбен танысқан көрінеді. Әрине, енді ұнатып қалады ол қызды. Сөйтіп ол қыз оған жетегінде тұратын әпкеме бар гүл шоғын сыйлашы деген өтініш тастайды. Әрине, ол жігіт енді өзін тастай алмай 20 мың теңгеге мынандай гүл шоғын алып, әпкесіне барып, есігін ашса, алдында жаңағы қыз тұр екен. Сөйтсе, ол қыз бөтен біреудің суретін жүктеп, яғни ана жігітпен таныспақшы болған. Сөйтіп танысқан, яғни бұл фейк парақша деп атаймыз, иә? Иә, сондай міне оқиға болған, және бір қызығы, бұл жалғыз сол жігіт емес, оның алдында да сондай талай-талай алданған жандар болған екен. Содан жасайтын бір қорытынды бар сияқты саған, Нұржан. Мына әңгімеден кейін мен енді ғаламтор арқылы қыздармен таныспаспын. Жадо ханым, бұны қалай қарайсыз жалпы? Иә, ол әрине мен ойлаған басында қазақтың қызы болса бере берсін гүлдердің бәріне, енді бүйтіп өтірік айту ол қиын. Сондықтан да ғаламторға да сенім жоқ деген дейді ғой. Иә, және негізі фейк парақшалар осы танымал адамдарда көп болады, дұрыс қой? Болады, болады. Сізде ондай болған жоқ? Бізде де болады. Сізде болды ма? Қалай болды, айтып беріңізші? Айтпаймын. Ол құпия болып қалсын, айтпесе көре алмай қалатын шығар. Енді шын мәнісінде Жадо ханым, осындай фейк парақшалар біреулер күн көріп жатыр. Мысалға жаңағы қызды сотқа берді. Сотқа берген кезде енді іс қозғайды ғой. Іс қозғаған барысында бірнеше осындай істер табылған екен. Тіпті 1,5 миллион ақша тапқан адамдар бар екен арасында. Бірақ менің ойымша бұндай істеудің қажеті жоқ. Ол өткені лас қаражат. Ол қаражаттан ертең дым пайда таппайды. Одынша ол фейк жасап біздің нелерге қосылып, өтірік жаңағы сотқа беріп, ол біздің ел азаматтық дүние емес. Ел азаматтықта сондықтан да менің ойымша ол жұмыс істеу керек. Қара еңбекпен. Содан рахатын көреді. Ал бұл не деген сұмдық? Сондықтан да бұл болмасын бізде ондайлары. Иә, бұл болмасын. Енді оның бәрін қойыңызшы. Соңғы өсек енді өрт кәдімгідей. Өрт? Кәдімгідей өрт қазір жандырып жібереді. Білесіздер, иә, бүгін Қыдырәлі Болмановтың туған күні. Иә. Қыдырәлінің жары Қарақат. Қалай ойлайсыңдар, қандай сыйлық жасады оған? Керемет бір сыйлық. Үй. Көлік. Жоқ, үйде емес, көлікте емес. Енді басқалар бар ма? Тағы ала берсе мен ойлаймын, тағы да бір ұлды дүниеге алып келемін деп отырған шығар. Ол да емес. Жарайды, сендерді қинамай қояйын. Негізі керемет бір сыйлық жасады, ол Қыдырәліге екінші әйел алуға рұқсат берді. Вау! Керемет. Жақсы екен ол. Иә, өзінің Инстаграм парақшасында ұзын-ұзын тексті оқып көрсеңіздер, негізі сол жаңалықты білуге де болады. Міне, осы жағын ескере келе, мен азаматымның алтын басын құрметтей отырып, басымды ие отырып, Алла разылығы үшін екінші әйел алып бергенімді дұрыс болар деп шешіп отырмын дейді. Бұған қалай қарайсыз, Жадо ханым? Енді былай қарағанда мен не айтсам да білмеймін, бірақ айтқым келеді, біздің қазағымыздың көбеюі үшін бұл Қарақат ханым дұрыс жасап отыр. Дұрыс, бірінші жағынан дұрыс. Ал енді әйел тұрғысынан? Әйел тұрсы тоже дұрыс. Мен де осы байымды бере салар едім, екінші, үшінші. Өзім ұлыма айтушы едім, мен үш қатын алдым деп. Қолдайсыз, иә? Қолдаймын.
Ал бірақ ренжімеңіздер, шын айтып отырмын да, қолдаймын деп. Бірақ мен білем, мүмкін мені содан кейін айтып отырса, ай, жады өзіне қарап алмайды ма деп. Негізі меніңше қазір Нұржан өкініп отырған сияқты, сіздің ұлыңыз болмаған. Үш хатын алып беретін деп па? Жаду ханым, менің ойымша біз осы кейінгіздер осындай жаңалықтар жиі айтып жүрміз да. Мысалға алдында Роза Әлқожа жайлы айттық. Роза ханымда өзінің жұбайы Айдын Мырзаға екінші әйел алуына қарсы емес. Менің ойымша бір сәнге айналып бара жатқан секілді. Мүмкін ол да мүмкін шығар, бірақ бұл сәнге емес. Менің ойымша қазіргі заманға байланысты, мына жаңа бала деп жатырмыз, жаңағы әйел азаматтар көп, ер азаматтар аз дегендей, сол сияқты. Мүмкін ол мынау заманға байланысты да. Заманға байланысты болғандықтан біз өстіп жаңағы айтып отырмыз, істеп отыр біреулер, іс қимылмен көрсетеді дегендей. Бірақ менің ойымша ол айту емес, оны жасау керек. Сол кезде ол нағыз өсек емес, шындық болады. Дұрыс айтасыз, өте дұрыс айтасыз. Иә, шынымен бір біз өсек айтып отырғанда бағана қарасам, біздің қатысушыларымыз ұйықтап отырды. Соңғы өсекте екі әйел алу туралы айтқанда оянып кетті. Сондықтан ойлары басқа жаққа ауытып кетпей тұрғанда мен олардың қастарына барайын. Ақжол тобы, кеттік. Иә, қадірменді көрермен, біздің екінші сайысымызды бастайтын уақыт келді. Екінші сайысымыз «Чо там» деп аталады. «Чо там» айна? «Чо там»ның негізі екі тапсырмасы бар. Яғни екінші сайыстың өзі екі тапсырмадан тұрады. Бірінші тапсырмасы былай. Экранға қазір сіздерге бір өлеңнің шумағын көрсетеміз. Бірақ шумағы қалай да болса солай, енді шашылып қалған сөздері. Өздеріңіз сол сөздерді ойша жинап-жинақтап, қай ән екенін табасыз. Одан басқа ол әнді айтып берулеріңіз керек. Ал енді екінші тапсырмасын Нұржан айтып береді. Иә, екінші тапсырма, біз экранға бір сурет береміз. Сол суретке қатысты, яғни, иә, қандай сурет тұрған сөзін айтамыз. Мысалға, тал, ағаш, бір нәрсе көп қой енді. Сол суреттегі сөзге байланысты, міндетті түрде қаншалықты көп ән білесіздер. Қаншалықты көп ән. Иә, бір жарым минутта ән табастар, әр табылған әнге бір-бір ұпайдан беріледі. Енді айна, мен ойлаймын, қатысушыларымызға түсінікті болу үшін Жадо ханыммен бір ойнап көрсек. Жадо ханым, назарыңызды экранға аударыңыз, сұрайыншы, қараңыз. Дауыста бір оқып шығыңызшы, мына жерде бір шумақтың сөздерін біз шатастырып қойғанбыз. Мен тек оқып берейін, иә? Қалғандай аспаны ойланып, ош сәт, әлем бір алтынай байланып, айналып, кірпігіңе, ей, алатауды. Қай әнге ұқсайды? Ойбай, мен ған не қылып отырсыздар ма, мен ол ана кісілер жауап айтсам, так, сөзімде жаңағы аузымды тұрды, бірақ есіме не қылмай тұр. Сіз көмектесіңізші енді? Аха, мына сөздің арасында әннің аты тұр негізі. Алтынай. Аха. Кімнің алтынайы? Жаңағы кім? Сәбиттікі емес. Сәбиттікі емес. Композитор Лұқпан Жолдасов. Әрине. Тыңдап көрейік. Тамаша, кірпігіңе байланып дейді, не? Енді екінші тапсырма, мысалға, жаным деген сөзді береш, жаным деген сөзге байланысты қаншалықты көп ән білесіз? Жаным, әнді, так, ойлану керек екен, мен не істеуім керек, ән айтып беруім керек. Қандай ән білесіз жаным деген сөз бар арасында? Жаным, жаным. Ал көмектесіңіздер енді, құры қарап отырғандай маған құсын. Жаным, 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 сол, я жаным деші. Біз бір, менім айтып отырмын, бір жаман жерім, мен сөзбен емес іспенді, сондықтан жаным деп енді әркімге айта бермейміз. Бірақ рахмет, рахмет көмегіңізге. Дәл, осылай болады, қазір біз қатысушыларымызға сөздер береміз, осындай бір жарым минуттың ішінде қаншалықты көп сөз табатын байқайтын боламыз. Иә, яғни ойын шарты түсінікті. Иә? Түсінікті ғой. Әрине түсінікті. Түсінікті болса, онда ортаға мен Бекжанды шақырам. Сәттілік. Аха, қара. Ал енді міне. Дауысты оқсаң болады, Бекжан. Жанады оты жана берсін. Жолдары ғашық басқа, жылдар келген қосылған екі. Бақытты мен ала келсін бола жұбайлардың байлығын. Қандай? Ғашық оты жанады жана берсін. Аха, керемет. Ал енді мені Бекжанға дос деген сөзді бергім келіп отыр. Яғни текстің ішінде дос деген сөзі бар. Кез келген әнді бір жарым минуттың ішінде қанша ән тапсаң, сонша опай.
Уақыт кетті. Кеттік, дос. Жан досым. Бір. Сен болсын меринке. Керемет. Бір ән. Дос. Досым ау менің. Аха. Жанымыз бір. Екі. Аха, екі. Дос. Жігер Ауапаевтың үш дос деген әні бар. Иә. Жақсы. Саналады әрине. Достар, достар, жасын байра. Төртеу, тағы дос. Көтерек кәне достар, махаббат үшін. Бесеу. Жақсы келе жатырсың негізі, Бекжан. Қарақат Әбілдинаның, Мадина екеуінің айтатын әні, досым. Қандай ән? Мелодиясын ұмытып тұрмын. Досым деген әні. Айтып беріңіз. Әрине, есептейміз. Алты ұпай. Дос, дос. 25 секунд қалды. Дос туралы әндер көп қой. Орысшада бола берем ме? Әрине, әрине. Жақсы, орысшада бола берем. Мой друг удалился, оставив меня в тишине. Жақсы, жеті. Жеті ұпай. 10 секунд қалды. Мой друг, ты уж меня... Әрине, сегіз. Жақсы. Ой, уақыт бітті, бірақ дегенмен де өте жақсы тапсырманы орындады деп ойлайым, себебі 9 ұпай алдың екінші сайыста. Керемет, орныңа отыра қой, ортаға біз Майраны шақырамыз. Дауыстап оқып шық. Дегенде бар еді. Сығала, сығалап деп көрем қайынаға, қайынаға. Қайынаға. Маған келді реңің, қалай, қалай, талай қалай келіндерінде, келіндерінде. Дегенде бар еді сығалап деп бар көрем қайынаға. Қимаған келді реңің, талай, талай қалай келіндерімде. Қандай әнге ұқсайды сөздері? Келін туралы ойлаң ғой. Ескі ән. Әннен көрі термеге жақынырақ секілді негізі. Нұсқасы бар ма, Майра? Қазір қыздар орындап жүр. Үш қыз. Топ болып ән айтатын қыз. Хит қылған осы әнді. Иә, ендеше тыңдап көрейікші дұрыс нұсқасын. Сүгір. Иә, әрине, сүгірдің жері. Кеші орындап жүр қазір. Әрмен қарай жалғастырайық. Келесі саған берілетін сөз алтын сөзін берейікші. Алтын. Алтын. Бір жарым минут уақыт кетті. Алтыным, алтыным менің. Бір ән. Алтыным. Золото деп орысшасын алсаң да болады. Золотой, золотой. Екі ән. Ағылшынша голд деп алсаң да болады. Алтын, голд, золото. Сметер алмайтырмын. Мен бір ән біліп отырмын. Оны барлық біледі, бүкіл қазақстандық біледі. Кішкене көмек кесейінші, Қазақстанның гимн... Алтын күн аспаным. А, бәрекеті? Үші пай. Үші пай. Алтын ай деген бар. Алтын ай деген ұқпан жылдасын. Сол бар. Төрт ұпай. Жақсы есептейік, төрт ән. Сіз үшін мен есептейміз. 30 секунд уақытын қалды. Бар ма тағы да? Нұсқалар. 20 секунд уақыт қалды. Ой бай, ой бай, болмайды, болмайды. Бес секунд. Есімет сұрамады. Уақыт аяқталды. Майра, отыра қой. Нұржан, сенің ұйқың қанбай қалған ба бүгін? Иә, түні мен үйдің алдында біреулер гитарамен өлең айтып, ұйықтай алмадым түні. Яғни қатты шулаған ғой соған қарағанда. Жо-жо-жо, қатты шулағанда емес.
тек менің сүйікті әндерімді орындады, солармен қосылып айтамын деп таң атқан шығып тұрған жоқ. Жарай, достар, біздің Нұржан кішкене ұйқысын ашып алсын, ал біз ол уақытта жарнама көре тұрайық. Енді қосылған көрермендерге қайырлы кеш дейміз. Бұл тікелей эфирде «Не хабар» караоке шоу. Бізде екінші сайыс жүріп жатыр. Жаңа ғана Майраны тыңдадық. Яғни Майра бізде 4 ұпай алды екінші сайыста. Ал енді кезек соңғы қатысушымыз Мақсатты. Мақсат, ортаға. Мақсат, сәттілік. Рахмет. Назарың экранда болсын. Дауысты оқып шықшы. Шуақтай алдағы көктемдерге, таңдағы жырлаған бер, аялай арманым аялай бер, сандуғаштарым арманымдай, барам бір біздерді ақ, шақырады көк көрай бел. Бұл Роза Рымбаева апамыздың өлеңі. Иә. Yeah? Елестетіп көк, шақырады көктемдай алдағы, ақ шуақтай таңдағы. Аялай бер арман деген өлең. Бірден тоқтата салды. Енді музыка жоқ болған екен, тоқтата салды. Жарайсың, Мақсат. Келесі сайысқа көшейік. Саған туған жер деген сөз береміз. Туған жер, родина. Туған жер деген сөз тіркесін бе? Жоқ, жаңа туған жерден бас туған жер деген, иә. Туған деп қана алу келмейді, сондықтан да туған жер деп сөз тіркесін аламыз. Уақыт кетуде. Қиындау екен. Көп қой туған жер туралы өлең. Туған жер ыстық әрі қашан. Мен тиярды бән салам. Иә, бір ұпай. Жақында ғана кешью тобы орындап кеткен бір ән бар. Туған жер менің, туған елім менің. Қандай ән? Жарайсың, екі ұпай. Туған жер, туған жер. Индиго тобының орындауында. Туған жер ыстық әрқаша. Туған жер өзің дегенде көремін әркез елің деп. Жарайсың, шыпай. Шыпай. Одан кейін туған жер. Туған жер, туған жер. Кешудің ғана есіңде емес пе? Родина деп орысшалсаң болады. Сен Мақсат білсең, қазір менің құлағыма қанша ән айтып жатқан. Родина моя. Төрт. Иә, yeah, бар, бар, бар. Иә, төрт ұпай, иә. Елім менің аңсаған. Таспықодан босаған деген Бекболат Тілеукеміз. Туған жер туралы айтады ол кісі енді. Бекболат Тілеукеміз. Сөз болу керек бірақ. Екі секунд қалды. Өкінішке қарай. Иә, жаңа ғана айтып жатыр ғой, гимнде де мысалға. Туған жер деген сөз бар ғой. Өкінішке қарай уақыт бітті, Мақсат. Рахмет. Одан басқа кешьюдің қанша өлеңдері бар? Индигоның туған жер деп, тура туған жер деп аталатын өлеңдер де бар. Иә, бірақ осымен екінші сайыс аяқталды. Иә, екінші сайыс тәмам болды. Енді қадірменді көрермен, бағдарламамыз әрмен қарай өте қызықты болу үшін мен ойлаймын, келген жұлдыз қонағымызбен де бір ойын ойнасақ. Садо ханым. Ту қоймадыңыздар ғой, мен ойнай беріп. Сіз қатты ұнап жатсыз бізге. Иә, рахмет, рахмет сіздерге. Садо ханым, мен ойнайықшы. Ойнайық енді, қайтеміз. Ойын. Өте оңай. Қазір ол үшін мен экранның көмегіне жүгінуге тура келіп тұр. Экранға фотолар шығады, суреттер. Сол суретке қарап не көреміз, соған байланысты ән шырқаймыз. Ән шырқаймыз? Иә. Ендеше, назар аударыңыз, енді дизайнер болғаннан кейін сізге мынандай суреттерді жинадық біз. Туфли. Туфли. Лабутен, лабутен. Енді біз... Қандай ән білесіз туфли жайлы? Білмейді екенмін, шын айтсам. Есімде жоқ туфли туралы. Ендеше біз көмектесіп көрейікші, Айна. Туфли жайлы қандай ән бар бізде? Негізі мен на лабутен, соны білемін. Ал мен Айқының жалаң аяқ деген әнін білемін, сол үшін топалай деп айтады. Жалаң аяқ синоним, дұрыс. Әрмен қарай жалғастырып көреміз ба? Көлек. Қандай ән білесіз көлек жайлы? Көлек. Ах, көлек, ах, көлек. Айт көрекші, сіз жаңа айтыңыз, ана айтқан жақсы көремдер. Айт көрек. Айтыңыз ғанды, қандай? Мен оның сөздерін білмейді кем. Ах, көлек, қызыл, мешкет. Ах, ол бұды. Бірге айтықшы. Мен дауысым жоқ көлек. Менде дауысым жоқ деп. Мен билеп берейінші одыш. Жоқ, көлек тік берейінші сіздерге одыш. Сөйлесіп, келсеміз ба? Келсіп, сөйлесіп. Кет, әрмен қарай көрейік. Шабдалы, өрік. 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 Қып-қызыл өрік. Қызыл өрік. Қызыл өрік. Айтақшы, оны білерін шығарсыз. Білмеймін. Қызыл өрік.
Қызыл өрік сүйіп қалдым. Сені көрім. Тамаша, кет кәрмен қарай. Роза. Гүл. Роза гүлдері. Раушан гүлдері. Раушан гүлдері. Енді сіздер маған көмектесіңіздер. Гүл деп айтайық, гүл деп айтайықшы. Оң айрақ болсын, гүлдер. Аппақ гүлдер. Аппақ гүлдер. Аха. Я, әрмен қарай көрейік. О, орамал. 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 Роза Әлғожаның репертуарында керемет хитан бір орамал жайлы. Роза Әлғожа әрқашан келіп жүретін еді, мен бір өлеңін білмейді екенмін өкінішке орай. Жоғалар бір күн жоғалар, мен сыйға тартқан орамал деген тамаша әсемен бар, иә? Аха. Кеттік әрмен қарай. Мектеп. Аха. О, мектеп. Мен бір мектебім, енді біз көп болды ғой мектепті бітіргенімізге, қанша жыл болды? Школа, школа. Школа, да, тоже школа, школа. Я скучаю, иә? Да. Аха, тамаша. Бұл жерде енді қадырменді көрерменші айтқан кезде. Мен енді әнге жоқ екем. Сіз болды, мен сіздерге енді келмеймін. Жоқ, келіңіз, ендігі жолы билет боламыз. Мен өзім ән шырқайым деп келем деп ойлап едім, енді келмейтін болдым. Қиын екен шынымен де. Жоқ, келесі келгенде міндетті түрде білмеймін, бәріміз бірге отырып көлік тігетін шығармыз, иә? Иә, сөйтейік. Келістік қой, келістік. Жақсы, негізі біз Жаду ханымды әдейі ойнаттық. Біздің қатысушыларымыз кішкене демалсын деген оймен, себебі алдымызда үшінші сайыс бар. Үшінші сайысқа дайынсыңдар ма? Кішкене демалдыңдар, бой сергіттіңдер, иә? Әрине. Кішкене күліп алдыңдар. Маған қарап. Әрине. Ал үшінші сайыстың ережесін мен айтып кетейін. Яғни дәл қазір сіздерге экранда өзінше енді есту қабілеті бір түрлі адамдар, былайша айтқанда слух жоқ адамдар, әйтеуір сүйемелдеп ән айтады. Ал сіздер ол әннің не ән екенін табуларыңыз керек. Яғни дұрыс тапсаңыздар бір ұпай, таппасаңыздар нөл ұпай. Қатысушылар дұрыс түсінбей қалсын, сұлық жоқ дегенге. Құлақтар естейді, тек әнді басқаша естейді олар. Мысалға мен мүлдем нотаға түспеймін, олар да дәл мен сияқты нотаға түспейді, жаңындай танайыске түспейтіндер орындайтын болады. Аңылдап. Түсінікті ғой. Екінші сайыс, ортада біз Ақжол тобына жүгінетін боламыз. Ақжол тобы фильмдердің саундтрегін ойнайды, ол қай фильмнің саундтрегі екенін табасыз және де ұпайға ие боласыздар. Жарайды. Дайынсыңдар ғой. Дайындық, дайын. Кішкене қобалжып отырған сияқтысыңдар, кішкене қорқып отырған сияқтысыңдар. Енді бұл жалпы конкурс болғаннан кейін, бәсекелестік болғаннан кейін бұл жерде әрине қобалжу да болады. Ал Майра, бағанадан бері негізі Майра ханым үндемей отыр. Неліктен? Жоқ, мен қатысып отырмын негізі. Қатысып отырсыз, иә, енді былай қарағанда физикалық түрде қатысып отырсыз, ал бірақ ойыңыздың барлығы басқа жерде сияқты. Жоқ, осы жерде. Дайынмын. Онда мен біздің дәрігермен сөйлесейін. Енді бұл жерде енді тікелей эфирде болып отқандықтан, біріншіден жаңағы алдағы өткен турда туған жер туралы әндер сол моментте, сол сәтте есіме түспей қалғанда мен әттеген ай деп бір өкініп отырмын да ішімде. Бірақ ештен кеш жақсы дейді, алда әлі турымыз бар, Құдай қаласа. Сәттілік деп өзім тіленіп отырмын. Ал жалпы осы сайыстың екінші шарты, бағанағы айтқандай, саундтректерді табуларыңыз керек. Жалпы бұған қарағанда қалай киноны қалай қарайсыздар? Жақсы көресіздер ме, жоқ па? Саундтректер есте қала ма, жоқ па? Қалады. Жалпы иә, фильмде сондай өздері бір моменттер болады ғой. Сол кезде артынан музыкамен сүйемелдейді, сол кезде бір жаның бір рахаттанып қалады. Ал сүйікті саундтрек бар ма? Сол кезде еске түсіп қалады. Иә, айта берсек өте көп. Негізі былай алып қарайтын болсақ, саундтректер жаңағы кинофильмдерден бізде оркестрде қазір ойнап жатыр. «Пираты Карибского моря», «Как приучить дракона». Өте негізі саундтректерді былай тыңдасаң, жаның өте күшті әсер алады. Ал Майра, мақсат сіздерде? Енді бұл жерде айтатын болсақ, ол саундтрек дегеніміз, ол бір сол бір автордың сол өлеңге деген көзқарасынан, бір ішкі дүние сезімінен бір туындайтын бір зат деп білем, сондықтан ол киноны көрген кезде сол кинодан әсер алу үшін, сол киноны ары қарай әрлендіру үшін жасалынады деп ойлаймын. Сондықтан өздеріңіз білетін шығарсыздар, көбіне біз енді балалық кезімізде мынау «Титаник» деген ән, «Титаник» деген кино,
бүкіл әлемді жаулап, жаңа футболкалар, мынандай ручкалар шығып кеткен кездер болады. Ең қызығы тұрысын салатын едік қой бәріміз. Иә. Сол кезде мынау Селин Дион деген актрисаның орындаған әні бар. Әншінің орындаған әні бар. My heart will go on. Иә. Сол өлеңді мен жақсы көремін негізі. Саундтрек сол қатты есімде. Айта аласың ба? Айта аламын, если караокені қосатын болсаңыздар. Ал караоке сіз қазір дәл қазір айтып бересің бе? Міне біздің Ақ жол тобының сүймелдеуімен. Айна, білесің бе, біз негізі шетелдік әндерді орындаған кезде үнемі сөзін өзіміз құрастырып ала береміз ғой. Енді әрине енді бұл жерде енді мынау тікелей эфир болғандықтан шамалы интрига деген нәрсе болады, арасында өзім сөзімді қосып бірге бір өз ән шығарды. Бірақ 90%-ын дұрыс айтты негізі Нұржат. Нотаға да түсті және сөзінде бұл жұртпай орындап берді. Рахмет сендерге көп-көп. Ал енді негізі сайысты бастайтын уақыт келген сияқты. Бастайық. Бекжан, сенен бастаймыз. Ортаға. Сәттілік ортаға, иә. Ал мұқият тыңда. Настасып, сыцасып, тез күстің. Сыңлағы, сыцып кезіп, тәу. Білесің ба? Қандай әнге ұқсайды? Түсінбесең тағы да бір рет көргің келеді. Қайтадан бола ма? Сыцасып, тез күстің. Сыңлағы, сыцып кезіп, тәу. Жоқ бар ма? Сен онда ойлана тұруға уақыт алғың келеді ғой, иә? Болады ма уақыт алуға? Сен онда сәл ойлана тұр, иә, ал мен бір қызықты ақпарат айтайын. Негізі статистика бойынша әйелдер кеш келген күйеулерінен сен қайда болдың деп сұрағанда күйеулері көбінесе өтірік айтады екен. Сондықтан сіздер тағы да дұрыстап барып сол сұрақты қойыңыздар, біз сіздерге уақыт бере тұрамыз және жарнама қоя тұрамыз. Иә, жарнамаға біз бекер кеткен жоқпыз, жалпы біздің Бекжан ойлансын деп кеттік. Ал енді Бекжанның жауабы дайын шығар. Мен осы көп уақыт бойы ойландым, бірақ есімде ешқандай ән түспеді. Келесі дейтін. Жауап жоқ, иә? Иә, жауап жоқ. Онда дұрыс нұсқасын тыңдап көрейік. Екеуміз қол ұстасып, келеміз қырды асып, темір жол көзге көрінді. Мен сүйіп тыңдайтын әнім бір еді. Өкіншіке орай. Бірақ үшінші сайыстың екінші тапсырмасы бар. Дәл қазір Руслан саған ән ойнап береді, саундтрек. Ал сен оның қай киноның саундтрек екенін табуың керек. Иә. Қандай ән, қандай фильм? Бекжан, ойлан. Қалай білмейсің, бұл үшін мәнісінде өте мықты фильм. Өз басым бала кезінде сүйіп көретінмін. Бірақ әнді таныған сияқтысың, иә? Иә, әнді де. Жадо ханым, фильмнің аты таныс емес пе? Саундтректі орындап кірші. Тілі шында, бірақ сөзін еске түсіре алмай отыр. Братья. Күшке орай.
Жоқ, братья деген сөз ол жерде жоқ мүлдем. Жоқ па, бар ма? Бір, екі, Бекжан. Леон. Айбай, я. Yeah. Ол Леон. Ал Хрос. Киноның аты Леон, я. Е. Аланың ондаушысы? Ал орындаушысы... Негізі ма, біреу көмектескен сияқты, я бұған қарап. Мен естідім, Руслан айтып қойды, сонтан да бұл есепке алмаймыз ау деймін. Жарай, жақсы, Бекжан, рахмет саң көп-көп, орныңа отырып жайғасақ болады. Сонтан да, былай сай, Руслан, ортаға шыққан қатысушыларға көмектеспейміз. Мен білем, сен музыкант ретінде жаның ашып тұр. Дегенмен де бірақ көмектеспейміз. Иә, ал енді Майра түсінікті ғой, ойынның шарты. Олай болса, ортаға шақырамыз, сәттілік. Со. Си. На. Әлемді шын сүйе. Сүйе. Ой, ба. Иә. Қандай ән? Аха. Бар ма нұсқа? Иә. Негізі... Әлемді шын сүйе, қыз бен жігіт айтатын, аттарын ұтқап тұрмын. Иә. Мүмкін әнін орындап бересіз, есіңізде болса. Біз орындап берсек, бізге ұпай қосыламыз. Жоқ, сіздерге ұпай қосылмайды. Сіздердің кезектеріңіз өтіп кетті. Майра. Әлемді шын сүйе. Есіме түсірам отырмын ән. Майра. Қобал жоғаны. Шын айтқан кезде, бірден табуға болатын секілді, өйткені оңай болды. Жада ханым, сізге ше? Оңай емес. Білесіз бе қандай әнді орындаған? Жоқ. Білмейсіз бе? Жоқ. Жүрегімнен ұнтырып. Енді жа тағы бір рет тыңдап көреміз ба? Күн тұрып, тағы да. Тыңдап көрейікші тағы бір рет. Со. Си. На. Әлемді шын сүйе. Айтты ғой мені? Иә, жүрегіме күн... Жүрегіме... Орындаушысын айтыңызшы, кім? Орындаушысын атын ұмытып тұрмын. Астаналық әншілер. Майра. Батыр, батыр емес пе? Майра, бір. Екі. Жүрегіме күн... Нұр. Дұрыс нұсқасын тыңдайықшы, Майра. Қайрат Байекенов және формат тобы болған. Әннің аты махаббат болатын. Ал енді Руслан саундтрек ойнайды, ал сен соның қай кинодан екенін тауып беруің керек бізге. Саундтрек ойнаймыз. Қай фильмнің саундтрегі? 30 жас туралы бір кино шығып жатқан, меніңше сериал. Сериал ғой деймін, елік. «Замуж в 30» деген фильм, е? Иә. Есепке аламыз. Аламыз. Рахмет, Майра, көп-көп орныңа жайғасаң болады. Ал енді кезекте соңғы қатысушымыз Мақсат. Сәттілік, Мақсат. Тыңда, мұқият, тыңда. Неай, андан санай, Мақсат. Негізі ол өз ойынша күшті дұрыс айттым деп ойлап тұр. Нұржан, меніңше қазір ол... Шатастыру үшін айтылған дүние ғой енді болды. Ән таныс па? Нұсқаларың бар ма өзің? Тағы бір еттіңдесі ма? Алтынай деген әнге құсайды бір жағынан, бірақ енді ол емес. Тағы бір еттіңдап көр. Нан, неай, андан, сан, най. Негізі мұқият тыңдасаң сөздерінде айтты. Нұржан, меніңше Мақсат қазір оған қандай диагноз қойды, ойланып тұрған сияқты. Әнді табудың орнына. Қазір бұл ән... Мақсат, нұсқа бар ма, жоқ па? Уақыт бізде шектеулі, сондықтан бір... Әрине. Екі... Меніңше Алтынай деген әнге ұқсайды, бірақ ұқсайды. Үш, Алтынай деген ән емес. Жоқ, дұрыс емес. Дұрыс нұсқан тыңдайық. Қарақат әділіне. Иә. Әрмен қарай, екінші тапсырма өзек, Руслан. Саундтрек.
Кім айтады? Нұсқа бар ма? Бұны кім? Қыз. Қай фильм екенін білесің бе әлде? Жүрегімде жара. Фильм... Сенсіз қалай өткіземін. Бұл күндерді деген сияқты сол өлең. Ал бұл ән, саундтрек... Мақсат бір. Ең болмаса, басты рөлде кімдер екен айта аласың ба? Қазақша кино. Иә. Қазақша кино. Мақсат екі жарым. Оны көрдім, бірақ атын ұмытып тұрмын. Болды, Мақсат үш, өкінішке қарай саналмайды. Иә, бұл Лашын тобының орындауындағы Бағаламадың. Бағаламадың. Иә, әні болған екен. Ал. Иә. Жадыр ханым, өкінішті. Сайыс қалай? Өте қиын екен. Өзім де бір терлеп алдым жақсылап тұрып, шай ішкендей. Сондықтан да бұл жерге баға қою сұмдық енді. Бұл мен бұл жерде бір қуандайын ба сізді? Иә. Баға қоймайсыз бұл жерде. Ой, рахат. Өздер бәрі балды жинап, дұрыс дұрыс, сол дұрыс. Әйтпесе өте қиын сайыс екен. Келесі жолы енді дайындалып келетін сайыстың бірі екен. Ал енді қатысушылардан сұрағым келіп отыр. Қалай қай сайыс қиын болды жалпы? Жалпы менімше осы үшінші сайыс қиын болған сияқты, себебі өте түсініксіз жаңағы жігіттің айтуы өте түсініксіз болды. Ал мен үшін екінші сайыс кішкене қиын. Екінші сайыс, яғни сөз келген сөзге байланысты. Әнді біліп тұрмын, бірақ ана жерде орындар ауысып кеткен соң мен келтіре алмай қалдым. Шатысып қалдыңыз. Ал Мақсат, саған ше? Енді бұл жерде білмеймін, менімше үшінші сайыс қиын болған сияқты секілді, өйткені ән деген ол ноталар, жеті ақ нота бар, сол енді бірін біріне ұқсас өте. Әнге енді келтіру қиынырақ болды. Сондықтан енді меніңше жігіттердің мүмкін есту арқылы, олар есту қабілеті арқылы ол әнді табу. Рахмет, Мақсат. Жеңімпазды анықтайтын уақыт келген секілді. Жадыр ханым, ортақ барайықшы, кеттік. Солай. Иә. Ал енді ұпайларды анықтайтын сәт келді. Мақсатта 7 ұпай. Майрада 6 ұпай. Ал 12 ұпаймен жеңіске жеткен Бекжан. Ортаға жатырамыз. Кел, дос. Қадірменді көрермен, біздің арнамыздан алыстамаңыздар, өйткені Не хабардың орыс тіліндегі бағдарламасы шығады. Иә, ал біз Жадо ханымға көп-көп рахмет айтқымыз келеді және әрине Бекжанды құттықтаймыз. Арнадан алыстамаңыздар. Көріскенше. Не хабар, не хабар.